Ассаламу алейкум. Бүгін сіздерге өте дәмді, балды тортты, медовикті даярлап көрсетемін. Мен даярлайтын балды торт классикалық үлгіде 12 корждан тұратын болады және бетін әдемі бал арамен бал араның ұясымен сәндейтін боламыз. Бисмиллах деп, қазанға немесе түбі қалың жайпақ ыдысқа бөлме температурасындағы 100 грамм сары майымызды, 100 грамм қантымызды, 100 грамм медті, балымызды салып, төмен отта араластыра отырып жиі-жиі ерітеміз. Бір шымшым тұз саламыз. Балымыз, қантымыз және сары майымыз біркелкі етіп болып араласып ергеннен кейін асын өшіріп, бөлек ыдысқа құямыз. Бір шай қасық ас содасын саламыз да түйіршігі қалмағанша араластырамыз. Өзіңіз байқағандай реакция уже жүре бастады. Суыған сәтте міндетті түрде суу керек. 4 жұмыртқаны саламыз да араластырамыз. 650 грамм ұнның сорты мен түріне байланысты 50 грамм плюс-минус болуы мүмкін. Бірнеше бөлікке бөле отырып қамырымызды илейміз. Қамыр қатты болмау үшін. Қамырымыз осындай жұмсақ, қолға жабыспайтын болған кезде дайын деген сөз. Өзіңіз қалағанша коржға бөліп аласыздар. Мен 12 коржға бөлемін. 12 бөлікке бөлемін. 12 корж шығу үшін. Түбін түйіп домалақтаймын да барлығын даярлап аламын осылай. Дайын болған қамырларымызды ас пленкасымен жауып қоямыз да біртіндеп шетінен жаямыз. Бірден пергамент қағазын үстіне. Мұнда 2 пергамент қағазы жеткілікті. Қамырды жайып алған соң вилканың көмегімен тескілеп аламыз. Қамырымыз коржымыз піскен кезінде ісініп кетпеу үшін алдын ала қысып тұрған 180 градустағы пеште 3-4 минут пісіреміз де дайын болған соң коржымызды бірден кесіп аламыз. Коржы жұқа болғандықтан тез қатайып қытырлап қалады. Шетіндегі корждың бөліктерін ұнтақтап себу үшін пайдаланамыз. Бөлек ыдысқа салып жинай береміз. Дәл осылай кесіп алғаннан кейін келесі қамырымызды пешімізге саламыз. Тағы да 3-4 минут аралығында пісіріп аламыз. Себетін бөлігін ұнтақтаймыз. Егер кофемолка немесе блендер болған жағдайда өте ұнтақтап алсаңыздар әдемі болып көрінеді. Өзіңіз байқағандай корждарымыз дайын болды. Және мен ең алғашқы коржды қамырымды пешке салып болғаннан кейін кесіп алған едім. Сол кезде шашылып қалды. Енді балды тортымыздың қаймақты кремін даярлаймыз. Ол үшін 1 кг 200 грамм қаймақ, 70 грамм қант және 1 шай қасық ванильді қант, 30 грамм қант ұнтағын барлығын салып араластырып аламыз. Қанттың көлемінде қатып қалған заңдылық жоқ. Татуына қарай салсаңыздар болады. Енді тортымызды жинаймыз. Корждардың үстіне 3-4 ас қасық кремді салып біркелкі етіп жағамыз. Қаймақты креміңіз неғұрлым көп болған сайын сол құрылым балды тортыңыз жұмсақ әрі дәмді болады. Егер мынадай менде ең бірінші корж осылай өздеріңізге айтқандай шашылып қалды, оны білдіртпей ортасына салып жіберсеңіздер болады. Ол креміңіз әбден тортыңызға сіңген кезінде оның шашылғаны байқалмай біркелкі болып кетеді. Олай шашылып қалмау үшін ең алдымен коржыңызды пештен шығара салысымен кесіп алуыңыз керек. Корждар жұқа болғандықтан. Енді шетіне кремімізді мұқият біркелкі етіп жағамыз да
ұнтақталған ұнтақты өзіңіз қалағаныңызша әдемілеп сеуіп әсемдейсіздер. Мен торттың ортаңғы бөлігінен домалақ етіп орын алып қаламын. Бал араның ұясымен сәндеу үшін максимум 12 сағатқа, минимум 3 сағатқа тоңазытқышқа немесе салқын жерге қоямыз. Крем тортқа толықтай сіңу үшін. Енді тортымызды сәндейтін араларымызды даярлаймыз. Ол үшін ақ шоколадты ертеміз және алюминий домалақ шоколадтарын араны даярлау үшін пайдаланамыз. Немесе шоколадты арахисті пайдалансаңыздар болады. Бұның орнына ақ шоколадтың көмегімен араның көзін, ақ сызықтарын және тікенекті шағатын тікенегін саламыз. Араларды қанатына асқабақтың қуырылған дәндерін екіге бөліп пайдаланатын боламыз. Енді дәл осылай барлық араларға көзін және арқа тұсындағы сызығы мен шағатын тікенекті бөлігін ақ шоколадтың көмегімен салып сәндеп аласыздар. Бұл міндетті емес, егер өзіңіз балды тортты әдемі етіп ұсынамын десеңіздер, даярлауға болады. Аралардың қанаты ретінде асқабақтың қуырылған дәнін пайдаландым, екіге бөліп. Немесе фисташки жаңғағын дәнін пайдалансаңыздар болады. Шоколадты, ақ шоколадты кішкене дәнге жағамыз да қанатшаларын жабыстырамыз. Дайын болған араларды тоңазытқышқа 10 минут салып қатырып аласыздар. Енді қалған ақ шоколадпен торттың бетін ортасына алып қалған домалақ бөлігін бір келкетіп жағып аламыз және ұнтақпен барынша бір келкі етіп сеуіп сәндейміз. Мен бір ас қасық бал алып қалған болатынмын. Бал араның ұясын жасау үшін енді ақ шоколадтың үстіне тамшылатып балды сәндеп шығамыз және бал араларымыз да дайын болды. Тортымыздың үстіне орналастырамыз. Өзіңіз қалауыңыз бойынша сәндейсіздер. Міне соңғы арамызды да орналастырдық. Біздің балды тортымыз, медовигіміз дайын болды. Біздің YouTube арнамыздың ас мәзірлері ұнаса, арнаға тіркеліп, міндетті түрде қоңыраушаны басыңыздар. Сол кезде арнайым жаңа видеоларды қалдырмай тамашалайтын боласыздар. Лүпілдеріңізді аямаңыздар, комментарий бөліміне пікірлеріңізді жаза қалдырыңыз. Аспаз ана YouTube арнасының қолдаушыларына, тіркелушілеріне көп рахмет. Көрермендерімізге өте дәмді, көп қабатты, жұмсақ әрі сәнді болып шыққан медовикті дайындап көруді ұсынамын. Еш өкінбейсіздер. Өте жұмсақ, дәмді шыққан. Келесі ас мәзірі видеосында кездескенше сау болыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Астарыңыз мол болсын, адал болсын.